Қазақ тілінің басымдығы сақталады, оның әрі қарай дамуына зор көңіл бөлінеді. Президент жолдауындағы бұл сөздер оқытушылар қауымын қуантып отыр. Айта кетейік, елбасы үкіметке үш тілді оқуға кезең-кезеңмен көшу мәселесі бойынша ұсыныстар әзірлеуді тапсырған болатын. Себебі бүгінде ағылшын тілі жаңа технология, жаңа индустрия, жаңа экономика тілі деп айқындалған стратегиялық құжатта. Мемлекеттік тілдің дәрежесі жоғары тұруға тиіс деген сөзді елбасы жолдауында тағы да көрсеткен. Біз осыған жаңағы қуанып отырмыз, және оны толық қолдап отырмыз.